Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Түркістан облысы Сайрам ауданы Әнуар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжі. Пәні – педагогикалық шеберлік негіздері. Тақырыбы – педагогикалық қарым-қатынас шеберлігі. Оқытушы – Султанова Дилафроз Сайдахматқызы. Жоспары – педагогикалық қарым-қатынас анықтамасы. Педагогикалық қарым-қатынастың ерекшелігі және педагогикалық қарым-қатынас бағыттары. Қазіргі білім беру жүйесіндегі мұғалімнің кәсіби шеберлігінің маңызы мен ерекшеліктері. Мұғалімнің педагогикалық шеберлігіне қойылатын талаптар. Сухомлинскийдің айтқанындай, тәрбиеші өнері ең алдымен сөйлеу өнерімен, адам жүрегін баурап алу өнерімен көрінеді. Балаларға ескерлікпен табанды түрде айтылған жақсы сөздің деп жазды. Макаренко орасан зор маңызы болатынына мен кәміл сенемін. Біздің ұйымдық формаларымызда әлі де көп деген қателіктердің болуы. Біз көп жағдайда балалармен дұрыстап сөйлесе білмейтіндігімізден, сіздің сөзіңізден, сіздің ерік жігеріңіздің, сіздің мәдениетіңіздің, сіздің жеке басыңыздың лебі есіп тұратындай етіп сөйлеу білу қажет. Осыған үйрену қажет. Балалармен қарым-қатынас жасау бұл толассыз творчество. Бір сабақтың өзінде балалармен дұрыс қарым-қатынасты ұйымдастыруды шешуге тура келетін қаншама педагогикалық айла-әрекеттер, қарама-қайшылықтар, қақтығыстар, проблемалар туындайды. Вербалды қарым-қатынастың мазмұнына, функцияларына және ішкі құрылымына, деңгейлеріне жүргізілген талдау жалпы түрде осы аталған позициялардан және осы терминдерді пайдаланып, педагогикалық іс-әрекетті анықтауға мүмкіндік береді. Педагогикалық қарым-қатынас мұғалім мен оқушылардың оқудағы өзара әрекеттесуі, ынтымақтастық формасы. Бұл аксиалды, ретиалды, тұлғалық және әлеуметтік бағдарланған өзара әрекеттесу. Педагогикалық қарым-қатынас вербалды, бейнелі, символдық және кинетикалық құралдардың бүкіл жиынтығын пайдалана отырып, бір мезгілде коммуникативтік, перцептивтік және интерактивті функцияларды жүзеге асырады. Функционалды түрде бұл білім беру процесінің барлық субъектерінің қатынастарын орнату, контакттік, дистанттық, ақпараттық, түрткі болушылық үлестіруші өзара әрекеттесу. Ол көп объекті бағыттылықпен, көп ақпараттылықпен, көрнектіліктің және дәрежесімен сипатталады. Онда құрылатын оның барлық сипаттамаларының арнайы ерекшелігін синтезі білім беру процесінің субъектерінің өзара әрекеттесуінің жаңа сапалық мазмұнынан көрінеді. Ол осы субъекттер қатысатын қатынастар жүйесінің немесе педагогикалық жүйе ерекшеліктерімен анықталады. Кузьминаның көрсетуінше, педагогикалық жүйе қоғамдық тарихи түсінік және педагогикалық жүйенің әр тарихи типі белгілі бір мемлекеттік педагогикалық пен тарихи мақсаттарға жетуге бағытталған. Бұл жүйе педагогикалық ұжым ұйымдастыратын өзінің маңызды элементі сияқты үйренуші тұлғасын оған мақсатты жүйелік және ұзақ мерзімді әсер ету процесінде оқыту мен тәрбиелеуді жүзеге асырады. Педагогикалық жүйенің өзінің мақсаты, міндеттері, мазмұны, құрылымы бар және мұның өзі ары қарай қарым-қатынасты құрылымдық, функционалдық, мазмұндық сияқты түрлі бірліктерді талдау үшін айрықша маңызды. Педагогикалық қарым-қатынастың ерекшелігі. Педагогикалық қарым-қатынастың екінші сапасы оның оқытушы функциясымен шартталады. Ол өзіне тәрбиелеуші функцияны қамтиды. Өйткені білім беру процесі бұрын көрсеткендей тәрбиелеуші және дамытушы сипатқа ие. Қарым-қатынастың оқытушы функциясы Брудни бойынша жалпы тұрғыда тасымалдаушының теңестірілуі мүмкін. Оқытушы функция тасымалдаушылықтың көрінісі сияқты, ол адам үйренуінің барлық формаларына тән, ойын барысында басқа адамдармен күнделікті тұрмыстық өзара әрекеттесуде. Білім беру жүйесінің кез келген деңгейінде мектепке дейінгі, мектептегі жоғары оқу орнында арнайы ұйымдастырылған процесі жүзеге асады. Педагогикалық қарым-қатынастың оқытушы функциясы жетекші болғанмен де,
ол өктемдік жүргізуші емес, бұл мұғалім мен оқушылардың өзара бір-бірімен жан-жақты әрекеттесуінің органикалық бөлігі. Брудни атап көрсеткендей, мұғалімнің оқушылармен қарым-қатынасы инструменталды, өйткені оның мақсаты оқу процесінде бірлескен іс-әрекетті үйлестіру. Нағыз педагог үшін шәкірттермен қарым-қатынас жасау, бұл қашанда өзін-өзі көрсету екені де табиғи. Сонымен қатар педагогикалық қарым-қатынас Климов бойынша адам-адам схемасымен суреттелген, адамдардың өзара әрекеттесуі сипатының өзгешілігін де бейнелейді. Еске салайық, бұл схема мұғалім мен оқушылардың тұрмыстық қызмет көрсету жұмысшылары мен клиенттердің, дәрігер мен пациенттердің, психотерапевт пен клиенттердің және тағы басқа. Кез келген кәсіби өзара әрекеттесін анықтайды. Педагогикалық қарым-қатынас жоғарыда аталған өзара әрекеттесудің барлық түрлерімен ұқсас сипатқа ие. Алайда оған психотерапевт мен клиенттердің қарым-қатынасы ең жақынырақ. Шынында да мұғалім қай пәнді жүргізсе де ол оқушы ең алдымен адамзат ақыл ойының күшіне сенімді, танымға деген қарымты ұмтылысты, ақиқатқа деген махаббатты және жанқиярлық қоғамдық пайдалы еңбекке деген ұстанымды береді. Мұғалім сонымен бірге шәкірттерге тұлғааралық қатынастың жоғары және кемі жеткен мәдениетін кіршіктің әдеппен бірлікке, әдеттілікке парасатты қарайымдылық пен үйлескен көңіл күй серпілісін көрсете алады. Онда осындай педагогқа кіші ұрпақ рухани үйлесімді өмірді жиі болатын тұлғааралық қақтығыстарды адамгершіліктің тұрғыда шеше алуға қабілетті болып қалыптасады. Өзара әрекеттесудің осы түрлері үшін ортақ болып табылатын Роджерс белгілеген қарым-қатынас жеңілдету, фасилитациялау функциясының маңызы бар. Бұл функцияның маңызылығы соншалықты болғандықтан Роджерс мұғалім ең алдымен қарым-қатынас фасилитаторы деп атайды. Бұл мұғалім оқушы өзін көрсетуге, өзінің бойындағы жақсы қасиеттерін көрсетуге көмектесетін білдіреді. Педагогтың оқушы табысына қызығушылығы, қарым-қатынас ахуалының жайлылығы, байланысы, қолдаушылығы педагогикалық өзара әрекеттесуді жеңілдетеді. Оқушының өз маңыздылығын көтеруіне және оның ары қарай дамуына ықпал етеді. Осылайша педагогикалық қарым-қатынас жайлы айта отырып, онда оқытушы мен қатар тәрбиелеуші және фасилитативті функцияның бар екенін білуге болады. Педагогикалық қарым-қатынасының өзгешілігі ең алдымен оның көп объекті бағыттылығынан көрінеді. Ол тек үйренушілердің өзара әрекеттесуінің өзіне олардың тұлғалық дамуының мақсатына бағытталмаған. Сондай-ақ педагогикалық жүйенің өзіне негіз болып табылатын оқу білімдерін игеруді ұйымдастыруға және осы негізде шығармашылық іскерліктерді қалыптастыруға бағытталған. Осыған орай педагогикалық қарым-қатынас кем дегенде үш бағыттылықпен сипатталады. Оқудағы өзара әрекеттесуіне өзіне үйренушілерге оларға қазіргі жағдайларда дамыту болашақтағы бағыттары және игеру пәніне меңгеру. Қазіргі білім беру жүйесіндегі парадигмалар жайында мұғалімдердің кәсіби шеберлігін көтеру маңызы болып отыр. Кәсіби шеберлікті арттыруда мұғалімдердің шығармашылық пен жұмыс істеуіне жаңа технологияның ғылыми негіздерін үйреніп, насихаттауына жол ашу керек. Кәсіптік шеберлігін жүзеге асыруда мұғалім тиімді нәтижеге жеткізетін жоспарлы жұмыс атқарылатыны тиіс. Атап айтқанда диагностика қояды. Алдын ала болжайды, жаңа технологияны қолданады, нәтижені тексереді. Сараптап баға қояды. Мұғалімнің кәсіби білім деңгейіне қойылатын талаптар, өз еңбегінің нәтижелігіне жауапкершілік көрсетіле түсуде. Бұл жағдайда педагогикалық шеберлікті жетілдіру, мұғалімнің шығармашылық потенциалын дамыту мәселесі әлеуметтік талап қана емес, сонымен бірге мұғалімнің кәсіби қарым-қатынасын шыңдауға деген талапқа ұласады.
білім беру мекемелерінде негізгі психологиялық-педагогикалық дайындықты игерген, өз пәнін жете меңгерген әдістемелік құралдармен қаруланған, студенттерді түсінетін және оларға жоғарғы деңгейде қарым-қатынасқа түсе алады. Мәдениетті эрудициясы жоғары еңбекке құлшынысы бар шебер мұғалімдер қажет. Жоғары мектептегі тұтас оқыту-тәрбиелеу процесінің табысты болуына мұғалімнің жеке басын жетілдірумен байланысты болып отыр. Шебер мұғалім біріншіден халқымызға тән жастарымыздың бойында бар адамгершілік сипаттағы дүниетанымына, өз мәдениетіне, әдет-ғұрып салт-саналарына, қол өнері мен педагогикасына арқа сүйенетіндігі және ашық жарқындығы мен бауырмалдығына, яғни қазақ ұлтының басқа халықтардың құндылықтарын сіңіре алушылық қабілетіне ерекше назар аударған жөн. Екіншіден, өзі оқытатын пәнді терең меңгеруге міндетті. Үшіншіден, өзіндігін білім алуға ынталы болуы керек. Мұғалімнің жеке басының үлгісі кәсібилік пен бітек қайнасқан қасиет болып келеді. Себебі кез келген ұжымдағы қарым-қатынас мұғалімнің жеке басының үлгісімен тығыз байланысты. Педагог әрқашанда өзін қоғам талабына сай үздіксіз тәрбиелеп отыратын адамдар мен әсіресе оқушылар мен қарым-қатынасқа тез түсе білетін ұйымдастырушылық қабілеті бар. Өз пәнін жетік білетін әрі уағыздаушы таланты мен тәжірибесі тоғысқан. Өзінің қоғамындағы саяси өмірге белсенді араласып, өз елі мен жеріне деген сүйіспеншілігі негізінде оқушыларға үлгі болуы керек. Мұғалімнің бір ғана сыры – оның мамандығы. Бұл дүниеде теңдес жоқ мамандық, тек мұғалімге ғана лайық, сондықтан ұстаз адам, кәсіби мамандығына құштар, оны жан тәнімен сүйетін барлық өмірін соған арнауы тиіс. Олай болса, мұғалім еңбегінің сан қырлылығы осыдан өрбейді. Мұғалім адамның өз пәнін терең меңгеруі, оның ең алғашқы қыры кәсіби шеберлігінің үздіксіз ұштай шындай түсуі екінші қыры болмақ. Үшінші қыры мұғалімнің тілді меңгеруі, тіл шеберлігі. Сөзді жетесіне жеткізе сөйлей білудің өзі өнер, себебі тіл тәрбие құралы болып есептеледі. Қорытындылай кетсек, мұғалім шеберлігі бұл өте жоғары білімді сапалар жиынтығы, әрі ұдайы жетіліп отыратын тәрбиелеу мен оқыту өнері, жеке тұлға мәдениеті білім мен өрісті дүниетаным, педагогикалық техника мен озат тәжірибе осы педагогикалық шеберліктің негізі деп ойлаймыз. Қазіргі заман мұғалімнің тұлғалық белгісі, ой өрісінің кеңдігі мен оның ауқымды дүниетанымы. Заман ағымымен теңдей адам басамын деген әрбір адам өте көп ақпараттан хабардар болуы керек. Қазіргі заман оқу әдістерін жеке меңгеру де осы шеберліктің бір қыры. Енді бір қыры шәкірт пен қарым-қатынастың шәкірттің іс-әрекетін қуаттау немесе тежеу болып табылады. Ұстаз өмір бойы бала тәрбиесін ықпал етумен, яғни дәлелдеп сендіру. Шәкірттің қызығушылығын дамыту, талап ете білу. Осы ықпал түрлерін іске асыруда ұстаз нағыз шебер болуы керек. Қолданылған әдебиеттердің тізімі Мамбетов Мұталхан педагогикалық қарым-қатынас мәдениеті. Умарова жоғары оқу орнында студенттер мен танымдық ізденімпаздықтың қалыптастыру. Назарларыңызға рахмет.